Талғар жоғары медициналық колледжінің оқуға құштар жобасы аясында «Мен кітапты ашамын, мен кітапты оқимын» атты әдеби кейсімізді бастаймыз. Кейсіміздің тақырыбы Міржақып Дулатұлының «Бақытсыз Жамал» романы. Міржақып Дулатұлының «Бақытсыз Жамал» романы 20-шы ғасырдағы қазақ әдебиетінің тұңғыш жетістігі, тұңғыш романы. Әдеби ортада өзінен кейінгі көтере жүгі мақсаты мен бағыты бір көптеген романдарға алғышарт болды. Тек көркемдік жағынан ғана емес, тіл форма жағынан да біраз дүниелерге сара жол болғаны анық. Роман алғаш жарық көргеннен бастап қазақ әйелдерінің бас бостандығының жаршысына айналды. 1910 жылы Қазанда басылып шыққан кітап қолдан қолға тимей қазақ арасына тарап кетті. Сауатсызы жатып кеп көзіне жас алса, сауатсыз халық сол оқығандардың жағалай отырып тыңдайтын. Сора-сора жасалып, өз бастарындағы жағдайды жете қарап, сезіне жәбірлейтін. Өзінде саяси көзқараспен қарағанда, мұндай тақырыптағы роман екі рет қатарынан басылуы, ел қалауы талабы екендігі анық. Содан бері басылып келеді, оқырманын әсте естен жоғалтқан емес. Енді романның қысқаша мазмұнына кезек берелік. Отырған Сәрсенбай ауылына ұлықтар келіп, ауыл абыр-сабыр күй кетеді. Осы бір кезде байдың шаңырағына шыр етіп сәби дүниеге келеді. Сәрсенбай қызды болады. Нәрестенің есімін Жамал қояды. Жамал бала күнінен ақыл ойға жүйрік болып, молдадан сауат ашып, хаттанып өзгелерден бір төбе тұрады. Сымбаты да бөлек болғандықтан көрші ауылдың жігіттері оған тапсана қарайды және көзі түсе бастайды. Ол бойжеткенде ауыл жігіттерінің көзі түсіп, сөз жарастыруға дәмелене бастайды. Жамал оларға бет бұрып та қарамай сөйлетпей тастайтын еді. Тарап өскен Жамал қыздың атағы басқа ауылдарға тарап, ел арасында Сәрсенбайдың бек көркем қызы бар екендерген сөз жүре бастайды. Бұл сөз бай және байжанға жетеді. Оның ұлы топас және надан жұман деген ұлы болады. Сәрсенбай оның байлығына қызыққан соң Жамалды сол қыз жұманға алып бермек болады. Уағдаласып қояды. Бірақ Жамалға оның болашақ жұбайы ұнамайды. Себебі оның қандай жан екеніне хабардар еді. Қызын да бергісі келмеген анасы оған қарсылық білдіреді. Бірақ әкесі Сәрсенбай оған қарсылығына түк те мән бермейді. Біраз уақыт өте келе ауыл ішінде жиын болады. Бұл жиында жас кәрінің бәрі бір жерге жиналып, түрлі ойындар, қызықты күйлер ән мен жыр шырқалады. Сол бір жиында сымбаты мен ойы өзіне сай түрде келбетті, ойда шешенде оқымысты бір бала болады. Оның аты Ғали болатын. Ғали мен Жамал бір-бірін бір сәтте байқайды. Және де екеуі бір-біріне бір сәтте ғашық болады. Сол жерде екеуі... Қыздар енді үш топқа бөлініп, соған жауапқа кезек берсек. Сәрсенбай не себепті Жамалды Жұманға берді? Кім айтады? Бірінші топ. Сәрсенбай билікке таласып, үш кесекпен Байжанбайдың тас баласына Жұманға Жамалды береді. Жамал Жұманды неліктен ұнатпады? Кім айтады? Жамал өзі әдемі, ауылда білім алған, ақылды әдемі қыз болғандықтан өзімен теңі Жұманды өзіне тең көрді. Ғали мен Жамал кімге көмек сұрады? Неліктен? Ғали мен Жамал достары Жұныс пен Нұржанның көмегі арқылы қашып кетті. Себебі Жамалды үйдегілер атастырып қалғандықтан оларға қосылуға мүмкіндік болмады. Шолпан не себепті Сәрсенбайға ренжіді? Кім айтты? Айта ал бірінші. Жамалдың анасы Шолпан күйеуі Сәрсенбайға ренжіді, жалғыз қызын билік үшін Жұманға бергеніне. Жамал мен Ғали қайда кездесті? Кім айтты? Қайта ойды? Айта ал. Жамал мен Ғали ауылдағы бір тойда кездесті.